خيرا سيدخلون في دن النهب واجع أصابي بحمد ربك واسترنا تبابا صدق الله العظيم سبحان ربك رزد أما يسيبون سلام على المرسل والحمد لله бірақ бейіттің басынан келіп мына жерде мына жүрген мына жерге шыра жаққа шағып ол тазарды деген ол тазаланбайды. Бұл жерде не құранның құдіреті таза тақуалық киіммен келіп бой өрісін толық келіп құран оқысаң құраннан мықты құраннан құдіретті құраннан күшті қуат жоқ ең бірінен. Сондықтан қазір осыны айту керек мына жерге бұл енді бұрынғы ескі замандағы ол шара жаққанмен бір құр әшейін бұл осы нәрсе қайта жинайды. Оның жағдай, осындай жағдай қай жағдайда болды? Енді бұл бақсылық, бұл жерде бақсылықтың кілті болғаннан кейін оны айтып кету керек. Қорасан атаның басына бардық. Анау бөлмелері бар, әркім жатады ғой енді. Сөйттік, Шымкенттен біреулер келді. Келді, бір домбыра тартып атты. Е, жақсы болды, біз мына бөлмеде. Сосын алтта олалар жаңа осында шырақ жақты табаққа. Сөйтті, біреу аунап атыр, біреу не атыр. Ол басталды. Жарық өшіп қалды. Мотор ғой, сөніп қалды. Сосын мен шақырттым ананың кімді, келсін, кел деп. Келді, енді оғалды, бар моторды қосады, сөніп қалады, берік екен, ол мотор, енді мотор қосылмайды енді деп. Сен ана ішке кірді, ана шырақты алып шыға көрді енді, аларды. Ана түтінде табақты алып қойды, енді суғы сөндір деді. Сөндіп бар енді қостың қосымен жарқ етеді. Неге дейді? Ол ана түтінменен қайтты, сол жерде ана қаралық қой, ол таза емес жер. Сол жерде барлық ана қара қуаттарын бәрі жинап алды да, бол, соның өзі енді ол жарыққа әсер беріп тұр, мотор сөндіріп тұр. Осында жағдай көз, соны хикмет, оны қайдан білдім дейді. Енді санаға салып тұр ғой енді, ол соны айнасып атқаннан кейін. Сондықтан ол мына шырақтың да жағатын жері әр нәрсенің екінші жағы болады. Пайдалы да, зиянды болады. Міне осы жағын. Яғни мидегі шырақ жаққан ғой да? Иә, майдың іші жанатты, ол шығарды, оның бәрі пайдалы болады деген, оның өзінің орны болады, рұқсаты болады. Сол сияқты жаңа мен айтқан ақтықтың да рұқсатпен, бәрін рұқсатпен жүру керек. Пәленшілерге деп оның бәрін қайталай беруге болмайды. Осыны үнемі естен шығармаңдар. Соны кезінде Алланың елші айтқан, сендер бәтеңкенің бауын да жоғалт, Алла тағаладан сұраңдар дегенде. Тіптен. Ол деген сіз, ол бәтеңкенің бауын жоғалт, ол деген бәрін ақыл, қан, нән, ен әрсенде ұқсатпен болсын дегенде. Саған Алла тағала бәтеңке бау тауға ұқсат бермеді ма? Онда сен оны тақпа деген сөз ғой. Ұқсат бермесе. Бәрі ұқсатпен болу керек. Ол құдайшылдықтың ең соңғы несі. Осыны меңгеру сендерге аманат. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Я Алла Таала осы жерде қол жайып отырған пенделердің жеті атадан ағаш жұрт, қайын жұрт аталы рухына бағыштадым. Я Алла Таала осы қорымда жатқан барша аруақтардың рухына бағыштап, осы Құранда арнайы 40 бақсы атамыздың рухына бағыштадық. Я Алла Таала ата-бабаларының аруақтарын біліп білмейсіз деген күнә қателіктерін кешіргін, жатқан жері жайлы топырақ торқа болсын, жандары жәннатта болсын. Біздерді үйімізді, халқымызды қайғы қасіреттен қорғы зұлымдық қаңғыстандықтан сақтай көр. Бақтар ашымай жүргендердің бақтарын аша көр, жолдарын ашымай жүргендердің жолдарын аша көр, бесік тілегендерге бесік бере көр, шипа тілегендерге шипа бере көр. Я Алла Таала біліп білмейсіз деген күнә қателігін кешіріп, адасқан жолдан сақтау көр. Я Алла Таала осы жерде қол жайып отырған пенделердің не тілесе де ақ тілектерін қабыл ала көр. Раббана тина фи дунья хасана фил ахирати хасана ва қина азабан нар би рахматика ярхамур рахимин. Жанып тұрады сол шырақпен келген пенделер емшекасын алып қайтады екен. Осы жерде шырақ жанып тұрады яғни. Болашақ қызымен ақ көгілдір болып шырақ жанып тұр. Жаңа қазірдің өзінде көзге көрінбестен жанып тұр. Бұл жерде Қырықбай атаның басында жерден қуат мол келеді, әйел заттары ұзын етекпен келген, әр ұзын етекпен келген әйел затына жерден қуат еніп, ем шипа болады. Оның сыртына хикметі болады. Етекке жармасып осы жерден қуат алып кетеді. Ол шаңырағына береке алып келеді, әйел затына өте жақсы жер. Хикметі, хикметі мен көрдім мынау не білім қызыл нұр білім деген осы жерде білім деген ана ұғым мына яғни абайлық артады абайлық деген әжені көрдім аға бағыз айтып отырғанда келіп жаңа әже жанымызда отырды жерден қосылар қуат үлкен бұл жерде маған абылай хан ата белгі берді енді белгім деді мүйізді киік деді өкпесі құрттағандар, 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 өкпесі құ
өкпе дертін сұрағандардың бәрі осы қырықтай таңбасына шипалы деп. Шипасы қандай болу керек сонда? Атаның басында жаңағы дем салынады екен, екі өкпені көрсетті, бүйтіп айналдырып тұр екен да, жіп келіп қойған сияқты екі өкпе айналып тұр. Енді бұл жерде мынандай бар да, шында бұл дем қазіргі біз енді қазір 80 шипа, соны әуелерінің басын біз ғана жұқ қандай, бұл жерде жұқ қырықтай таңғасының қандай жұлдызбен байланыс, аймен байланысы бар, осылардың бәрін қазір тұр. Паспорт, яғни болашақ біз шетелге көрсететін біздің осы паспорттарымыз болу керек. Әрбір әуле, әрбір жерде келген адам қандай шипа алатын. Бірақ соған оның шипаны қалай алу керек деген мәселе туындайды да. Бәрі айтады да, келеміз де, ой, Құран оқысақ, жоқ олымыздың. Әр адамның өзінің тағдырына байланысты өзінің кілті болады. Біреуге ол мына ірі қара салады, түйе сияды, бие сияды, ананы өтіп келу керек. Дайындықпен келеді, дайындықпен келіп, соның ана тәндіктің тұрыптағы тұрға бүкіл жаң қарсылықтарының соны жеңу арқосында келгеннен кейін бұл жердегі енді негізгі дем түседі. Дем түскен кезде ол қандай? Мына өкпедегі мысалыққан шірген клетка алынарын болса, ол өзін өзі орнына қалпына келеді. Мүмкін жоғы орнына келеді. Осындай жағдай бұл әлемге біз қазақ халқы сонымен танымал боламыз. Осыны Гуляев, орыстың Гуляев ғалымы дәлелдеген. Яғни көрт шыққанға сондай өкпесін ауыртқан, бауырын ауыртқан, сөйткенде алғанда 500 метрден көрген, 1 шақырымнан көрген, ана сәулені жібере берсе, сөйтіп 25 шақырымға жеткенде одан кейін асыра алмаған. Яғни сондай шақырымнан сәуле бергенде ана сәулемен жазылады деп. Я бұл жерде сол сәуле ғой, нұрдан сәуле пайда болады ғой. Осы нұр арқылы өлшілерде өкпе ауруларынан болады. Бірақ ол үшін не болады? Біздің ата жолындағы ордаларымыз дұрыс болу керек. Сол барлық аққу, сұңқар, мейлі қандай осы қасиетті адамдардың міндетті түрде маңдай көзі ашық болу керек. Маңдай көзі ашық болмаған жағдайда ол қара алықтардан, мына екі аралықты әлемдерден ақпарат алады да, ол керінше бірде пайда, бірде зиян болады. Оның пайдасы мен зияны қатар жүреді. Осы жағын ескеру керек. Жаппай ақты қалды. Ақтығал десе ақтығалындар. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين باشا قلقتن باشا عثمان دمرنا بتوس قنصل وباو مصر رئيسنا ترجر Я Раббым Аллахымыздан салиқ ұлықпақ бөлі көрім. Я Раббым Аллахымыздан шымақтан қалғым кеткеті көрім. Тек жақсы қуаншы береке бөлі көрім. Я Раббым Аллахым әрі жұмысын оңдығын бері көрім. Мұнында бұш көрім, мұнында бұш көрім. Раббәне дейін фридейін қастат бақырат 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 Бұл кісі енді Абай ханмен тікелей байланысты ғой. Қолдауы бар ма? Сол бүркіттің бір символ дейді қазақша. Таңбасы. Таңбасы сол бір осы жолда бір не болады. Шына қарай отырдығы бүркіт. Мен де бүркітті көрдім. Бір хат бар әкеп тұр аузына түстеп. Соның айқан. Несбе таңбасы негізі ой салады, санаға, жан. Қамаудан болса, жалпы мына рухани жағынан, жанару жағынан бұл жерде қуат өте мықты, ой салады көкейге, жетелейді. Жаң қырықбай бақсадан басынан етегімен қуат жинап алып кетсе, жерден қуаты. Бұл жерде сана жаны жоғарды. Енді бұны байланыстырыңдар. Барлық негізгі дінге Алатау төгіндерінің бес атамен байланысты. Енді сол бес адам мен байланысты қай атамен байланысты осыны айтылу керек. Мысалы Ниязбек атам ой сала ма, ол енді қайынзат атамен байланысты. Ол белгісі басқа жақтан берілгенмен де негізгі бұлақ қайынзат атам. Яғни осы ата жолындағы жол басшы қайынзат атам болса, осы неге Астана өңіріндегі жол басшылықтың басы туы мөр деп тұрған сияқты Ниязбек атамында тұр. Міне осы жағын ескеріңдер. Енді Түктібай атамен байланысты Қырықбай бақсы. Қырықбай бақсыдан Түктібай атамен бейгісі. Енді жаңа Орманбет атамен кіммен байланысы болды?
Сарбай мен бедесінде. Сарбай мен орман бетті. Сонда ана ел білуші, жалпы мына білімді, ол білімнің көзі айналып келгенде сол орман бетінен. Ал Бердібек қана да мен кім көрдіңіз? Жанболат. Жанболат. Қазан ол жоқ. А, ол көбі жидек Бердібек қана. Біржаны енді Бердібек қананың атын тазарды. Деген бұл ерекше бір қасиет. Дамы береді. Яғни мысал Жамбылатан басына оның Жамбылатының бұлақ жоқ деп болады, Бердібек қанатының керісінде бұлақ бар. Бұны осындай бір ерекше болады бұл. Ал енді қазір ақ аманшылық басынан. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmin Din Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin Amin Inna Ataynaka Al-Kawthar Fasalli Li Rabbika Wanhar Inna Shariyaka Ahwal Abtar Subhanallahi Wa Bihamdihi Amin Bismillah Құранда айтқанда шар сияқты көрдім де, сосын сол шардан нұр жауып тұр, кәдімгі жаңбыр сияқты. Бұл жерде жаңағы екі өзеннің қиылысы Алланың нұры төгіліп тұрып жүр, нағыз ниеттеніп шын ниетпен сеніп келген адамның түйіндер шешілетін жер. Шын ниетпен сеніп келіп түйін шешілетін жер. Екі өзеннің қиылысы Алланың энергетикасын қиылды жер. Қалғандар мұна бұратқан сендерде көргендерінде айтып жүрінде шығару көріп, олтырған аманат көй. Айшы Бибанына белгі салды, Қарасай баба мен Ағынтай Батырды көрсетті. Ойпатты жүрде тұрып олар бәрімізді бақылап тұр екен. Бәрбір сөйлеген сөзіміз, ойымыз, деген ісіміз, амалымыз, бүкілі-бүкілі жатқанымызға, тұрғанымызға деген телефонға жазған әрбір әртімізді бәрі бақылды тұр екен. Егер де сыртынан біреу жамандық істесе, ол мысалы, маған біреу жамандық істеп жатқан болса, егер менің еңбегім болмаса, Қарасай Батыр баба кіріспейді. Егер мен еңбегім арқылы, мен қорған алылады екен, олардың қолдауын алылады екен. Олар сол маған зиян істеген адамды найзасымен алды да, өтіп шұқыл алды да, лақтырып тастады. Ол адам андай әсер ете алмайды. Әсер етпек түгілі, ол өмірден де айтып. Өмірінен, немесе, бай жақсын айырлап қанқұрсет. Мына бірдеме артық айтып қоям ба, бірдеме ұмытпаймын ба. Қазақ халқында көбісі сондай, мына Құдайдан ұялмайды, біз Құдайдан қорқудымен ұялмен деп ойлансыз ғой. Біз жаңағы адамдардан, кенделерден алмызды, анау дейді екен, шындығы мені жынды атамай ма, өйтпей ма, деп біз Құдайдың бағасын демейміз. Осындай, мен осы әңгімені көп айтып жүрген, бір уақытта бір күні Бекет атаның басына барды. Бекет атаның басына барды. Бейді барса мана жерде қаншама адамдар екен, иіс сасық сынамай кетінді. Сол сосын алдында түскен бір хикмет көретін деп. Сонымен сыртқа барында, мына сыртта бір мына адамдар отыратын бар, сонда жастым, сонан жаңбыр жауды. Тамаша болып, тазару болып. Сөйткен бір кісі, үлкен кісі келе жатыр артында, несі арқасына сүңгісті асып алған, келді Бекет атаның ана қорғанына келді. Мен қарап жатырмын, мен не істер екен деп. Келді бір кісі сүңгісін алды, жерге қойды, асып алды, ішіне ашты. Алдыда қағаз бар екен, сол қағазды алды да оқыды. Соны оқып, салтта соны оққан жасатты, атта өтті. Біреулер айтқан ғой, кірер кезде дұға оқисың деп, соны жазбаған. Сосын енді қарамды сөйтті, ол ішке кіріп кетті. Кіріп кетті, біраз тазараған деген, сөйтсе мешіттің терезесін айқайлайды қасымда. Аға, кел, мұнда жер таза екен, өш жерге келіңіз деді. Сосын жарайды деймін, онда мешіттің ішінде біз орын алдық. Мешіттің ішіне бардым, мешіттің ішіне барсам, ана кісі намаз оқып отыр. Намаз оқығанда қағаздарын жайып қойған жанына. Алған дені көп сілейдерде дұрыс емес, әркім әртүрі жазып тұрған. Соның қасында алып күледі, мен
қабағыңды деп кірмеңдер дедім да. Ал үндемей отырыңдар дедім. Соған ана Құран бақ, Құран бастаған өзі қате-қате, бәрі мен қолым жайғаз, бәрі қол жайды. Бастар, сүйтіп болып, келді да, бір кез ол ешкімнен қысылып, ұялу жоқ та, үлген кісі. Келді де, маған келді де, қасыма 5 теңге қойды да, батаңыз беріп жүрді да. Ана қалам, осы мен қасып қалым енді оны, өзгеріз. Сонда да енді, мұндай болатқан, мен батасын бердім да, осы Алла тағала осы құлшылығыңызды арттыруда, түзетуді Алла тағала нәсіп етсін деп. Соны шығып өтті, сосын біраз кеткеннен кейін айттым, міне кедедім, міне бізге Алланың бірін қиқымет деді. Мен бұл кісіні мен жаңа сырттан көрдім, ана келген кезде, ана қағазын алды, дұғасын қолды, оның ішімнен бұл бір өзі ғана келе жатқан сияқты, ана қарасам. Оның жұрттың қарап тұрғаны, оның ол ешқандай, ешқандай, ана оқты, кетті. Сендер қанша отырсың, ол оңды шаруасы жоқ. Бір өзі ғана сұрақты, отырып та намазды оқыды, дұғасын бақшады. Осылай болу керек мінекей. Бұл нағыз құдайды деп табатынды, осындай болады деп. Өйткені ол жұрттың ана ойы, жұрттың көзқарасы, оның күліп атқаны, оған бәрібір да. Естіп отыр ғой. Мен ана қабағымды деген оңды бір сосын кеп, менің батыл сұрап отыр. Сізден батасын беріңіз деп. Ол енді көргенде ар жағында бар адам ғой. Әйтпесе келіп, топтың ішінен келіп, менен кеп бата сұрамайды ғой. Мына осы сондықтан мына қазір ана мына қысылып мен қате айтады екен, ол болмайды. Жаңағыдай болу керек та, ұмыту керек. Сен өзің Құдайдың алдында жеке жалғыз жүргендей болып, жалғыздық сезіну керек мінекей. Жалғыздық деген қандай абай атамын? Жалғыздық деген сенің жұрттың ойы, пікірі, сенің анау айтқаның оның бәрі саған әсер етпейді. Сен тек Алланың бұйырғандарын қалай түсінсем, мен осы ақыретке барғанда мынаның қандай осының сұрауы бар деп мына Яссауи бабамыз оқыған кезде мен әдеп айтсам, бұл қалай бұзғадым? Ананды намазды дұрыс оқымадым, анасы жылап өткен, ол кісінің әулие болып ешқандай біреуін жасаған жоқ қой деп сөйтсем, ол бізге қалдырған үлгісі екен да. Бізде қандай жағдайда болса өз қатемізді осы тауып сонан өкінуіміз керек та. Міне өкінудің сәні дәптерде тұр. Осыны меңгеру керек міне.